Қырғызстан парламенті елдің бұрынғы басшысы Алмазбек Атамбаевты қол соқпаушылық құқығынан және экс-президент мәртебесінен айырды. Мұндай шешімді жоғарғы кеңестің 103 депутаты қолдап дауыс берген. Енді Атамбаев мемлекеттік қызметтен шеттетіліп, саяси лауазымдарға тағайындалмайды және оның саяси партиялар жұмысына араласуға құқығы жоқ. Бұған қоса әділет органдарына республиканың бұрынғы жетекшісін қамауға алып, тергеуге де рұқсат берілді. Бас прокуратура Алмазбек Атамбаевқа жемқорлық қызметін асыра пайдалану және заңсыз баю істері бойынша кінә тақты. Алайда Атамбаев мұның барлығын жоққа шығарып отыр, дегенмен құзырлы органдар экс-президентке тағылған 6 айыптың 5-еуіне негіздеме тапқан.